Қасиетті мекедегі қағба жабынының бір бөлігі атыраулық қажы Төкен Танаұлына сыйға тартылды. Алтын жіппен өрнектелген бұл сыйды Палестина ғалымы Наджих Шейх тарту еткен. Әлемде санаулы адамда кездесетін бағалы дүниені әріптесім Нұргүл Рамазанова көріп келді. Күллі мұсылман қағба сыртындағы алтын жіппен өрнектелген қараматаны кисуа деп атайды. Ол жыл сайын қажылық маусымындағы арафа күнінде ауыстырылып отырады. Ал алмастырылған жабын бөліктері аса құрметті деген тұлғаларға тарту етіледі. Қағба жабынының бөліктері әдетте патшаның рұқсатымен ғана беріледі. Кезекті мата бөлігінің иесі атыраулық қажы Төкен Танаұлы атанды. Шындығында бұл мен зерттеп жүрген бейбарыс баба ұрпағына берілген баға жетпес сыйлық. Атырауға келгендегі мақсатым сол Бахадыр бабаның елімен жүздесіп, тарихи орындармен танысу. 2013 жылғы қасиетті қараматаның бөлігінде Алла есімдері мен Ықылас сүресі саф алтынмен жазылған. Белгілі меценат екі сыйының бірін Алла үйіне табыстады. Қайырымдылығымен елге танылып жүрген жомартжан қағба жабынының бір бөлігін Алланың нығметі деп біледі. Енді Алланың құдіреті болар, сосы Шейх Наджипті маған келтіріп, онда Алласыз болмайды ғой. Соны сыйлатып тұрған. Жамағатқа, біздің облыстың азаматтарына, біздің халыққа жақсылыға келсін. Біздің президентіміздің арқасы. Егер де біз бұрынғы союздың ішінде болсақ, біз Қағба түгелі басқа елдерге баруға әліміз келмейтін еді. Қағба қасиетті, Қағбадағы жаңылға әрине қасиетті. Әрине біз оған табынбаймыз. Біз оның қасиетті дүние екенін сенеміз, білеміз. Құран кәрімде әрбір жақсы нәрседен жасаған қайыр садақаларының сауабы өздеріңе толық қайтарылады делінген. Жақсылық жасасаң, жақсылық көресің деген осы болар. Бұл күні көп алғысын алып жүрген кәсіпкер Төкен Жұмағұловқа Нұр Қазақстан қажылық компаниясының атынан құрметті қажы куәлігі де табысталды. Ал тарихшы Шейх Наджих облыстағы Алла үйіне енді жиі келіп тұрмақ. Айта кетейік, Шейх Наджих Мұхаммед пайғамбардың немересі Хасан Хусейннан тарайтын Алла елшісінің тікелей ұрпағы. Ол жиналғандарға бата беріп, жақсылық тіледі. Нұргүл Рамазанова, Тілек Қабылхұмаров, жаңалықтар қызметі.